22 тамыз күні DC Fandom шарасының панельдік кестесін ұсынды. Онда комикс, телехикая, фильмдер және әлемдік ойындар туралы өзекті ақпаратпен бөлісті. Олардың ішінде Готэмнің сериялары және жанкештілер жасағы Әділет лигасының өлтіру ойындарының трейлері, Бэтменнің жаңа үзіндісі, ғажап әйел 1984, Зак Снайдердің Әділет лигасы, жанкештілер жасағы екінші фильмнің түсірілім сәттерін трейлерде көрсете бастады. 2017 жылдың ақпан айының соңында Warner Bros. Бэтмен деп аталатын жобаны қолға алды. Мэтт Ривз фильмге режиссер болып тағайындалды. Бэтмен туралы ескеретін басты жай: маусым айында Ривз фильмде әлем көруге баса назар аударатын Бэтменнің детективті нұсқасы болатынын жария етті. Шілде айында Ривз сценарийдің оның стилі мен көзқарасына сәйкес келетіндігін растады. 2019 жылдың қаңтар айында Бен Аффлектің Бэтмен рөліне оралмаған соң, жылдың мамыр айында Бэтменнің рөліне Роберт Паттинсон ойнайтыны белгілі болды. Қыркүйек айында Джеффри Райт Джеймс Гордонның рөлін алса, қазан айында Зои Кравиц мысық әйелді, Пол Дано жұмбақшының рөлін сомдайды. Колин Фаррелл мен Энди Серкинс фильм туралы келіссөздер жүргізіп, сәйкесінше Пингвин мен Альфред Пенниворттың рөлін ойнайды. Джереми Стронг 200 рөлінен бас тартты. Түсірілім 2020 жылы 6 қаңтарда Лондонда басталды. Кино саласы әлемдік пандемияға байланысты үзілістен кейін қайта оралды. Тамыз айында көрермендер бірден келе жатқан голливудтық жаңалықтардың бірнеше маңызды бейнелерімен қуантты. The hell are you supposed to be? Фильмнің тек 30% түсірілгеніне қарамастан, Мэтт Ривз Бэтменге арналған алғашқы трейлерді ұсына алды. Басты рөлде актер Роберт Паттинсон ойнайды. Бірнеше жыл бұрын бүкіл әлемде мектеп оқушылары қызға қарайтын ымырт фильміндегі сол вампир. Готэмнің супер қаһарманы туралы жаңа фильмнің тарихы DC комикстарына негізделген, алдыңғы жобалардағыдай ұзақ және созылмалы. Бэтменге арналған трейлер қызықты және суреттің жалпы тонын белгілейді. Бұл жанкүйерлерді қатты қуантты. Оқиға Брюс Уэйн Бэтмен болғаннан кейін шамамен 2 жыл өткен соң орын алады. Ол әлі бетперде киіп қырағы бола бастаған кезі. Фильм режиссері Брюстің әлі Бэтмен емес екенін және ашығын айтқанда одан қорқатын адамдар бар екенін атап өтті. Бұның барлығын ескере отырып, супер қаһарманды өзінің барлық даңқымен бағалай білу үшін фильмнің шығуын күту керек. Режиссер Джеймс Ганның өзін-өзі өлтіру жасағының барлық қатысушыларымен таныстырды. Атап айтқанда Bloodsport рөлін ойнайтын Идрис Альба, Джон Сина, бітімгер, Пит Дэвидсон, Блейк Вард және басқалар. Сондай-ақ жеке бейнеде киносурет түсірілімінен бірнеше сәттер көрсетілген. Ганның сөзіне қарағанда, оны бұрын-соңды мұндай фильм соншалықты қызықтырған емес. Режиссердің сөзіне сүйенсек, студия жобаның аяқталғанына өте риза. Қазіргі уақытта өндірістен кейінгі процесс жүріп жатыр. Және шығарылым 2021 жылы жаз мезгіліне жоспарланған. Ең қызықты қауесеттердің бірі, фильмде режиссердің сүйікті зұлымдардың бірі Бэтмайттың құрамда болуы мүмкін деп сендіреді. 2019 жылдың қаңтарында Warner Bros. Джеймс Ганнды жалдаған болатын. Суицид жасағы фильмінің атауын қыркүйек айында шығарып, 2021 жылы 6 тамызда шығарылым күнін бекітті. Чарльз Ровен мен Питер Сафран фильмнің продюсері болып тағайындалды. Сафран фильмнің атауын өзгертті деп мәлімдеді. Өйткені бұл толықтай қайта жүктелетін фильм еді. Сценарийді Джеймс Ганн жазды. Сонымен бірге Виола Дэвис пен Морган Роббидің Аманда Уиллер және Харли Квинн рөлдеріне қайта оралатыны расталды. Джей Кортной сұхбатында өзінің капитан Бумеранг рөліне оралатынын мәлімдеді. Алғашқы фильмде Рик Флагта ойнаған Джоэл Киннаманның қатысуы бастапқыда түсініксіз кейіпкерлердің бірі болды. Алайда шілде айында рөлге оралып, өзінің өмірін ашатын кейіпкерге айналады деп сенеміз. Жанкештілер жасағы 2 сюжеті супер қаһармандардың жаппай қырып жою қаруын іздестіру миссиясы туралы баяндайтыны белгілі. Дуэйн Джонсон орындаған қара адамда болуы мүмкін. Рас, кейіпкер фильмнің орталық антагонисті бола алмайды. Дегенмен, қысқа уақыт ішінде ғана экранда көрінуі мүмкін. Қара адам бұл Шазам суперкомедиясының көп жылдық айналымы. Дуэйн Джонсонның жұмыспен қамтылуына байланысты түсірілім басталуы үнемі кешіктіріліп, 2020 жылдың шілдесінде өту керек еді. Бірақ әлемдік пандемияға байланысты бұл процесті қайтадан кейінге қалдырды. Қара адамға арналған DC фандомда графикалық трейлер жарияланды. DC дәл осындай фильмдегі қара адамның рөлін ойнайтын Дуэйн Джонсонмен толықты.
Режиссердің міндеттерін Жоу Коллетт Сера қабылдады. Киноның жұмыстары ұзақ уақыт бойы дамуда, бірақ нақты шығарылым күні әлі аталмады. Комикстарға сүйенсек, қара адам 13 ғасырда супер державаларды алады. Бірақ жасаған ісінің арқасында ол күшінен айырылып, түрмеге жабылады. Фильмде бізге жазаға тартылған қара адамның пайда болуымен, сұңқар адам, дәрігер тағдыр, циклон мен Ной Сентенионың рөлінде атомдық ұнтақтағыш құрайтын Америка әділет қоғамымен қалай күресетіні туралы баяндалады. Студия кейінірек қара адам мен Супермен арасында жанкүйерлер қалағандай шайқас ұйымдастыру мүмкін екенін жоққа шығармайды. Режиссер Петти Дженкинс ғажап әйел 1984 фильмінің екінші трейлерін ашты. Бұл фильмнің алғашқы трейлері емес болғандықтан, авторлар назарды аударту үшін Кристин Викті адам кейпінен гепардқа айналдырды. Актерлік құрамы Галь Гадот ғажап әйел және Крис Пайн, Стив Тревор. Кристин Вик гепарда мен Педро Паскаль, Максвелл Лорд зұлым кейіпкерлерін ойнайды. Ғажап әйел 1984 фильмінің алғашқы премьерасы 2020 жылдың 5 маусымында қойылды. Содан кейін 15 тамызға ауыстырылды. Қазіргі уақытта соңғы күні 2020 жылдың 2 қазанына белгіленген. Суицид жасағы фильміне кейін танымалдылығы артқан соң, осы кейіпкерлерге арналған ойынды шығара бастады. Шытырман оқиғаның сюжеті Бэтмен Архем франшизасының жалғасы. Трейлерде Харли Квинді, Капитан Бумерангты, Король Акула, Дэдшот және ызаға толы Суперменді көре аласыз. Rocksteady студиясынан Суицид командасы әділет лигасын өлтіру деп аталатын ойынның ресми атауын жария етті. Сонымен қатар желіде Эль Диабло, Гепарда және сиқыршымен байланысты ойналатын кейіпкерлердің тізімі ұлғаяды деген қауесеттер пайда болды. Бэтмен тақырыбын жалғастыра отырып, бізге Готэм серілері атты жаңа ойынға арналған трейлер көрсетілді. Күңгірт серінің өзі ойында болмайды. Сюжетке сәйкес Брюс Уэйн жарылыс кезінде қайтыс болады. Соған қарамастан ол өзінің ізбасарларына бейне хабарлама қалдырады. Готэмді құтқару үшін одан әрі қарай әрекет ету жоспарын айтады. Трейлерде Готэмнің 4 серілері көрсетілген. Бэтгерл, Робин, Қызыл Қалпақ және Найтвинг. Олар қалада өзгеріс жасағысы келетін құпия қылмыстық ұйым үкі сотына қарсы шығады. Зак Снайдердің әділет лигасы немесе Снайдер Кат деп аталатын қараңғы атмосфераны қайтарды. Режиссер Зак Снайдер әділет лигасы қысқартылуына байланысты HBO Max ағындық платформасында 2021 жылы дереу шығады. Ендігі кезекте Зак Снайдер жанкүйерлердің тілектерін ескерді. Киборг, Супермен, Флэшке көп көңіл бөледі. Және осы суретке екінші мүмкіндік беруге дайындалып жатыр. Бұрыннан бері көре алмай жүрген ерекше қара костюм киген Суперменді көреміз. Нашар тартылған дала қасқырының орнына көптен күткен Дарксайд антагонисті маңызды рөл атқарады. Бастапқыда айтылғандай, картинаның көрсетілімі 4 бөлікке бөлінеді. Жалпы уақыты 4 сағатқа созылады. Эзра Миллер бейнелейтін Флэш уақытпен саяхатқа назар аударатын Flashpoint доғасына негізделеді. Флэшті жасаушылар фильмді түсірмегендіктен жанкүйерлерді тизер трейлермен қуанта алмады. Сондықтан олар басты кейіпкердің костюмның жаңа дизайнымен және болашақ фильм туралы сюжетпен шектелді. Жалпы команда соңғы апталарда желіде таралған қауесеттерді растады. Жаңа фильм шынымен Flashpoint доғасының бейімделу болып шықты. Сюжетке сәйкес Эзра Миллер ойнаған басты кейіпкер Барри Аллен анасының өлімін алдын алу мақсатында өзінің жеке державасымен, уақыт саяхатының көмегімен классикалық супер қаһармандардың альтернативті нұсқалары бар мультисерсті ашады. Мәселен, олардың біреуінде Супермен туралы ешкім естімеген. Ал Брюс Уэйн ата-анасын көзінше қаза болады. Осының арқасында фильмде Бен Аффлек пен Майкл Китонның Бэтменнің кем деген 2 нұсқасын көреміз. Көрермендер шексіз жердегі дағдарыс кроссоверінде осыған ұқсас қозғалысты байқады. Онда Эзра Миллер мен Грант Кассиның орындауындағы 2 Барри Алленнің кездесуі. Нәтижесінде мультипликатор туралы ұғымда DC кеңейтілетін ғаламына әкелетін жарқыл фильмі. DC Comics әлеміндегі сериялар мен фильмді біріктіруге көмектеседі. Фильмнің режиссері Андрес Мускеттидің әпкесі Барбара продюсер болады. Бұл алғашқы жұмыс емес. Екеуі де Мама және Уолл диалогиясында бірге жұмыс жасаған. Фильмнің сценарийін Кристина Холстон жазады. Оның фильмдері Бамблби, Жыртқыш құстар. Титандар сериясының 3 маусымы. Дик Грейсон Готэмге оралады. Джейсон Тодд Грейсонды алмастыратын жаңа Робин Қызыл Қалпаққа айналады. Маусымдық сюжетте Барбара Гордон
полиция бөліміне жаңа басшы ретінде серияға енеді. Оскар сыйлығына үміткер Реджиналд Хадлин статикалық шоктың кинематографиялық бейнелеу туралы жариялады. Жасөспірім Вергилий Хокинс туралы комикс кітабының толық метражды фильмінің актерлік құрамы мен сюжеті ашылмаған. Сонымен достар, видео аяқталды. Сіздер қай жобаны асыға күтіп жүрсіздер? Төменге жазып кетіңіздер.